Мұншалық көп жылқыны алғаш рет көруім. Бұл Данияр деген ағамыздың малы. Жайлаудан қыстауға көшіп жатқан кезінде түсіріп алдым. Әрине көш оңай шаруа емес. Ауа райына, малдың жайына, жол жағдайына қарауың керек. Дайындық бірнеше аптаға созылады. Жайлауға 2-3 рет қар жауғанда жылқыда көшуге ыңғайлана бастайды екен. Сол сәтті күтіп, алдымен тауда жүрген үйірлерді бір жерге жинайсың. Артынша осы күн ашық болады-ау деп болжап көшетін күнді белгілейсің. Алдын ала жолды өзің бір жүріп өтіп көмектесетін жігіттерді жинайсың. Жолай ауыл көп, сондықтан елдің мазасын алмаудың да қамын ойластыру керек. Біз көшкен күні жаңбыр жауып кетті. Әбден су болған жылқышы жігіттер аздап қиналды. Алайда әр нәрсенің қайыры бар дейді. Жылқы қыстауға асығып жылдам жүрді. Ең қиыны жолды кесіп өту. Малға арналған өткелдер тар, ал көштің мәнін түсініп, жылқыны шусыз өткізіп жіберетін жүргізушілер бұл күнде аз. Не керек, улап-шулап елден көмек сұрап жатып жолдан да өттік. Жылқы текті мал ғой. Бәрін түсінгендей дәл осы жерде ши шығармай қаз-қатар тізіліп өтіп кеткенін қараңыздаршы. Діттеген жерге 8 сағатта жеттік. Өкінішке қарай көш кезінде бір құлын өліп, бір тай жарақат алып қалды. Кейін оны да бауыздауға тура келді. Басқа жылқы түгел жетті. Көш соңын дәмді палау мен кәуап жеп тамамдадық.